Өткен жылдың соңында Затон шағын аудандағы жаңа мектеп қолданысқа берілген еді. Заманауи стандарттарға сай бой көтерген мектепке ақын Мұзафар Әлімбаевтың есімі берілді. Ашылғанына бір ай болса да, білім ошағында білім алуға 300-ден аса оқушы ниет білдірген. Бұл Затон шағын ауданында орналасқан Мұзафар Әлімбаев атындағы жаңа мектеп. Білім ошағы аймағымызда жүзеге асып жатқан заманауи мектеп жобасы аясында бой көтерді. Ғимараттың интерьері оқушылардың сапалы білім алуына, мұғалімдердің ешбір кедергісіз жұмыс жасауына қолайлы етіп жасалған. Мектеп толыққанды заманауи бағдарламасы аясында керек жабдықтармен жабдықталған, оқушыларға да, ұстаздарға да бар жағынан ыңғайластырып жасалған, керек құралдары, техникалық жабдықтары болсын, барлығы керегі бар. Ендігі таңда біздің қосымша мектеп жанынан ғимарат салынды. Бұл ғимаратта 250-ге бала жуық оқи алады. Сонымен жалпылама мектептің көлемі бір ауысымда 600 баланы қабылдай алады. Бұл ғимараттың ерекшелігін айта кететін, бұл ғимаратта қосымша робототехника, STEM секілді кабинеттер жүзеге асырылады. Одан бөлек мектепте 41 оқу кабинеті, 3 зертхана, киностудия, спорт залы бар. Бұл оқушылардың заманауи тұрғыда жан жақты дамуына мүмкіндік береді. Жалпы маған осы мектепте оқу өте ұнайды. Себебі бұл мектеп өте кен, бұл қабырғаларда неше түрлі мәлімет алуға болады. Біз осы мектепте оқуды жақсы көрем. Мысалы, біз на компьютер, но планшеттен біз арқылы ақпараттар қайылымыз. Мектепте 1 ақпаннан бастап 3 қазақ сыныбы ашылды. Қазіргі таңда жалпы 27 ұстаз жұмыс жасап жатыр. Жаңа мектеп негізгі және қосымша ғимараттан тұрады. Жалпы мектепте бір уақытта 600-ден аса оқушы білім алады. Мектептің ашылғанына бір айдан ғана асса да, бұл жерде қазіргі таңда 300-ден аса оқушы кезекші сыныптарда және қашықтықтан білім алып жатыр. Айта кетейік, мектеп кең әрі ашық. Мектепте асхана, 420 мың кітабы бар кітапхана мен Мұзафар Әлімбаевтың надай үлкен мұражайы бар. Мұражай демекші, оқушылар музейдегі жәдігерлерді виртуалды көріп қана қоймай, тың ақпараттармен де таныса алады. Мұзафар Әлімбаев жайлы қосымша ақпарат алғымыз келсе, арнайы бұл программа арқылы мына фотоға жасасаңыз, белгілі қосымша видео шыға келеді мысалға. Мұзафар Әлімбаев жайлы. Ауылдар қаласы Мұзафар Әлімбаев атындағы мектеп мұражайына қош келдіңіздер. Ендеше көп сөзбай сіздерді мұражайымызбен таныстыра өтейін. Осылайша іргесі қаланған су жаңа мектеп жаңа оқушыларды қабылдап жұмысын жалғастырып жатыр. Алдағы жаңа оқу жолында мектеп қабырғасы оқушылармен, білікті ұстаздармен толығады деген жоспар бар. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.